Мен қай жердем? Сендер кімсіңдер? Мен жеде сондай сұрақ. Бізді кім алып келді мұнда? Өзің көп сөйлейтін бала екенсің. Ей, қазіргі ситуация сондай болып тұр ғой. Енді не істеймін? Не істеймін енді? Сендерге оңай шығар, бірақ маған үйге қайту керек. Сен мен қалдырған адамды қарғыс атсын. Истерика шығармай тыныш отырш. Одан да біз бұл жерге қалай түскенімізді білуіміз керек. Ең соңғы рет мектептен шыққаным есімде. Мен үйде болғам. Есікті біреу тоқылдатқан есімде. Сені мен есіме түсірдім. Сен біздің мектепте оқымайсың ба? Я, өсекші бала деген сен емессің ба? Мен өсекші емесмін. Өзіңе қарап ал. Және сол атты кім ойлап тапқанын да білмеймін. Сонда да сен туралы жақсы нәрсе естімедім. Түріңе қарасам сен де періште емес сияқтысың ғой. Түрім? Менің образым сондай. Эмо туралы естігенсің ба? Сен дұрыс айтасың. Я, әрине, әркімнің өз образы бар. Жоқ, сен емес. Нұргүлдің айтып атқан айтам. Сен менің атымды қайдан білесің? Мен сені мектептен көрдім. Шыныңды айт, сен кімсің? Шынымен, мен де сендер секілдімін. Бірақ менің бір түсінгенім, бәріміз бір мектепте оқитын сияқтымыз. Мені де шешіп берші. Бұл жерден шығатын жолды табайық. Жан жақты іздестіріп көрейік. Паниковать етпей, іздеп көрейік. Мына жақ жабық. Мұнда да еш нәрсе жоқ. Мына жерде жабық. Бұл жерде бір нәрсе бар. Біз бекерден бекер бұл жерден пайда болған жоқпыз. Сенің паникаға қарағанда сен кінәлі сияқтысың. Неге иманы мен? Сені бәрі өсекші дейді. Мүмкін сенің кесірің бізге де тиіп жатқан шығар? Өздеріңе қарап алыңдаршы. Сен достарыңды сатып кеттің. Ал сен жігітпен кездесу үшін үйіңнен түнде қашып заттар ұрлайсың. Сенің түріңе қарасам, сен біз жайлы бәрін білетін секілдісің. Жай өсекші емес, информацияларың дәлелді сияқты ғой, ал мен туралы не білесің? Я, біраз әңгіме естеймін. Есіп қана қоймай, шынмен ба тексеремін. Адамдарды әңдеймін десей? Мен ол кезде достарымды сатқан жоқпын. Үндемей ешкімге тіс жармайтын бала тұғынмын. Соның кесірі достарыма да тиіп жатты. Ол кезде қазір тілім өсті десей? Бұл жерде тіл өсін мен емес, сен де! Сабыр сақтаңдар, бұлай біз шындықты таба алмаймыз. Именно, осылай табатын секілдіміз. Әрқайсымыздың жан немізде бір қара дақ бар. Сол үшін жазамыз осы демексің ба? Періште емессің. Мына өсекшіге қарағанда, сен одан да көп білетін секілдісің. Періште емеспіз дегеніңде, әрқайсымыздың бір нәрсеміз бар екенін білгенсің. О, мынаны қараңдар, мұнда записка жатыр. Осы уақытқа дейін осында записка жатқан ба? Бізді осында қамаған адам білген. Біз бір-бірімізбен ұрысқан кезде табу керек болғанбыз оны. Әрқайсың жандарыңның қаралығы кесірінен осында орналастыңдар. Тек өздерінің шағылысын бостандық сыйлайды. Шағылыс? Мұнда ағайнан байқадыңдар ма? Осыған дейін айна жоқ сияқты еді ғой. Болмады. Болса мен байқайтын едім ғой. Записканы секілді. Байқампаздығыңа қарасам, сен шпион секілдісің. Демек біз әр нәрсеге кінәліміз. Соны мойындауымыз керек. Біздің мойындағанымыз кімге керек?
біздің мойындағанымыз ешкімге керек емес, өзімізге керек. Бірақ мен еш нәрсе істеген жоқпын ғой. Саған не болды? Ананы қараңдар! Сендерге не болған? Бұл сен емес шығарсын? Әй, мен қой бұл! Сен ана тұрсың ғой, өзіңе бар! Менмін қой, мен ананы танымаймын! Бізде сені танымаймыз, құры бар! Сен қалай мен танымайсың? Құры деді ғой саған! Осылай отыра береміз бе? Хотя бы анайынан шешіп қойық та? Я, барып шешші. Бармаймын мен, жігіттер барсын. Жоламайма ол айнаға. Бейненің егесі барсын. Мен одан өзім шошыптым ғой. Әр қайсысының жандарының қаралығы үшін осында орналастыңдар. Тек өздеріңнің шағылысың бостандық сыйлайды. Ал сен оны танымайым деп тұрсың. Ол сенің өзіңнің ұятың. Өз-өзіңе бар, мойында. Сонда ғана жай табасың. Мен Жәнібек. Үндемегеннен үйдей бәле шығады деп мен айтады. Осыдан бір жыл бұрын бір бала адам өлтірді. Мен соны көрдім. Егер де біреуге шығаратын болсаң, сен де соның артынан кетесің деп мен қорқытқан тұғын. Ол өлімді менің досым өз мойнына алған. Кім шындықты біледі дегенде мен үндемей отыра бердім. Соның кесінен менің ең жақын досым түрмеге түсті. Мен досымды саттым. О, жүзеге асты! Енді барлығымыз шындықты айтып, бұл жерден шығуымыз керек. Дұрыс, бұл безобразияны қарайық та, ертерек шығайық мына тесіктен. Мен Алуа, жігітіммен кездесу үшін түнде үйден қашып шығатынмын. Әкешімді әрдайым алдайтынмын. Жігітім екеуміз армансыз қыдыру үшін үйдегі қымбат заттарды ұрлап шығып сататынмын. Үйге қамап қойған кезде қашып шығатынмын. Мен өте әдепсіз қызбын. О? Я, болды, енді мен. Мен Дархан. Адамдар мені өсекші дейді. Мен біреудің сырын біліп, басқаларға айтамын. Білмей жатсам, үстіне қосып айтамын. Сол себептен көп адамдарға зияным тиді. Айтпатым, мен ол жұмдарым. Тіліме еге бола алмаймын. Я, болды! Енді сенің кезегің. Жоқ, мен дайын емеспін. Менің айтатыным, сендерге ұнамайды. Барлығымыздың шындығымызды естідің. Енді сенің кезегің. Мұндағы айтылғандардан да жаман не болуы мүмкін? Я, ең соңғы сен қалдың. Жоқ. Енді шыныңды айтта, бұл жерден тесте шығайық. Жібер қолымды, бәрібір айтпаймын дедім ғой. Мүмкін сенің кесірің шығар, осында отырғанымыз. Мен шындықты айтқаныммен
бәрібір бұл жерден шыға алмаймыз. Значит, сен білесің бұл жерде не үшін отқанымызды? Я, білемін. Онда жаның барында тез шындықтай. Запискада жазылған нәрсе рас. Оны сендер де білесіңдер. Сенің жұмбақтарыңнан шаршадым. Айт, сенің шындығыңнан біз қорықпаймыз. Қорықпаймыз? Менің шындығымнан қорықпайсыңдар. Ал өздеріңнің шындықтарыңнан қорқатын секілсіңдер. Айтатыныңды тез айт, ұзаққа созылып кетті. Мен Нұргүл, кішкентай кезімнен бастап, адамдардың өтірік шын айтып жатқанын ажырата алатын қасиетім бар. Жасырын заттарды зерттеп, адамдардың іс-қимылына қарап, шындықты біліп аламын. Бұл қасиетімді байқаған ата-анам мені мыстан деп, балалар үйіне өткізіп жіберді. Осыдан бұл қасиетімді пайдаланбайтын болдым. Басқалар да мені мыстан деп ойлап қалмас үшін. Осындай берілген қасиетімді пайдаланбағаным үшін менің жазам осы жерде сендермен бірге пайда болу. Менің мүмкіндіктеріммен қаншама қылмысты алдын алуға болатын еді. Менің қарғысым мен қасиетім осы. Ал енді қасиетімді пайдаланатын сәт туып тұр. Жәнібек, сен дұрыс айтасың. Үндемегеннен үйдей бәле туады деп. Осыдан бір жыл бұрын сен біреудің өліміне куәгер болған жоқсың. Сен оған себепші болдың. Оны өлтірген сен. Мен оны өлтіргеннен не пайда? Ол сенің қызың Алуамен жүрген. Не? Иә. Екеуің бұрыннан кездесесіңдер. Екеуінің таныстықтарыңды басынан байқадым. Жәнібек босана сала, сені босатуға кірісті. Хотя оған ең жақын боп мен отырдым. Сенің макияжың қорқышты болғанына да қарамады. Өйткені ол сені бұрыннан танитын. Ал Жәнібектің айнада бейнесі қалғанда сен оны қабылдамадың. Сол кезде Жәнібек таң қалды. Ол сен үшін адам өлтіруге дейін дайын болды. Ал сен оған құры дедің. Сол кезде Жәнібектің түрі өз ақ айтып тұрды. Екеуінің таныстықтарын жайлы. Ал сен Алуа, өзіңнің бұрынғы жігітіңді өлтіру үшін Жәнібек түрін ұсадың. Жәнібек, біз екеуміз енді кездесе алмаймыз. Менің бұрынғы жігітім маған күн көрсетпейді. Егер одан құтылсаң, бірге болатын едік. Саған оның өлімі керек болған жоқ. Саған керегі сен үшін Жәнібектің неге дайын екенін көргін келді. Саған деген қызғаныштан Жәнібек бәрін жасады. Мен білген осылардың арасында бір нәрсе бар екенін. Ал сен қуанбай-ақ қой. Өзіңнің өтірікті шебер құрастыратын қасиетіңді пайдаландың. Өзекті бірінші болып естейтін сен. Мектеп ішінде адам өлімі орын алғаннан кейін, оның Алуаның бұрынғы жігіт екенін де біліп алдың. Осылайша адам өлтірушінің қолын өз пайдаңа жұмылдырдың. Сен ренжіткен адамдардың тізімін жазып, олар жайлы өтірік өсек тараттың. Олар типі Алуамен кездесіп жүр дегендей. Сол өсекке сенген Жәнібек қызғаныштан бәрін өлтіре бастады. Оның ізіне түскенде пышақты досының сөмкесіне салып, подставить етіп жіберді. Сен екенсің ғой осы өсекті таратып жүрген. Ал сен Алуа, осының бәрін біле тұра, доғарудың орнына. Оған дейін сен үшін мұндай ерлік жасамағаннан тегі ләзеттендің. Сол себепті үшеуіңде осы жерде пайда болдыңдар. Менің шындығым бізді бұл жерден босата қоймайды дегенімде осы. Сендер өз өздеріңе мойындау керек едіңдер. Мойындамадыңдар. Ал Жәнібек мен туралы білетіні. Туған! Шындық сені ана өмірге аттандыратын біле тұра. Неге аттың? Өлтір оны. Иә, шынымен. Осы жерден шыққан соң бәріне біз сұрау айтып береді. Жоқ, жоламаңдар маған. Сәдәрім ламау! Ол мыстанның көзін құрту керек. Іздеңдер, іздеңдер! Іздеңдер! Сен ба осын бәрін ұйымдастырған? Мен шынымен білмеймін бұның кім жасағанын.
Бірақ ол дұрыс айтты. Сендер босандыққа шығу үшін кінәларыңды мойындауларың керек еді. Ал сендер мойындамадыңдар. Айнадағы есік ашылса, мына есік те ашылады екен ғой? Есікті өз ашып бер. Өз обал өзіне. Неге мұнда жазулар керісінше? Жазулар орнында. Біз айнаның артында қалып қойдық. Ал айнаның артында барлығы керісінше. Өздеріңді айнадан көргенде, бейкүнәмін деп ойламаңдар. Сендердің өз-өздеріңе әлі мойындамаған айтарларың көп.